ертеректе өзбекстанан ата жұртқа қон аударып түркістан облысының зыңғар ауылына жайғасқан қандастарымыздың іргесі сөгіліп үйін тастап кетіп жатыр өйткені кезінде берілген 600 гектардан астам жерді шамасы келгендер меншіктеп алған тұтас ауылға соның небәрі онан бірін ғана қалдырған Бүгінді елді мекендегі 200 жүздей шаңырақтың не егін салатын не төрт түлігін жер жоқ шеттей бала шағасы бар бұл отбасы осы екі сиырмен күн көріп отыр қысы жазы қорадан шығармайды қымбат болса да азығын сатып алады құр шөп саламыз жем шөп қымбат әйтеуір екі малды зорға асырап отырмыз ар жағы шықсақ қуады егелері штраф салады заңғардағы бар үйдің көрген күні осы кезінде жайылымдық деп берген 300 жүз гектардан астам жерді беймәлім біреулер бөліп иемденіп алған қалғаны мазардың маңындағы алақандай жер оның өзінің екі жағы егіндікке бір жағы каналға барып тұйықталады жайылымды шетінен кертіп бөліп алған кәсіпкерлер өзіне тиесілі аумақты осындай ор қазып шегендеп алған Бектігі адамның бойынан асатын шұңқырға абайсызда түсіп кеткен төрт тұрмақ адамның өзі өзгенің көмегінсіз шығу неғай бұл. ауылда төрт жүзге жуық ірі қара бар уақ мал одан екі көп жұрт әлсін әлсін қайырып жол мәжбүр қайтарыңдар дейді анажерде өтсе қайтары дейді а тасқа апарыңдар дейді таста ешнәрсе жоқ малдар топырақ жалап келіп жатыр ата жұртқа қоныс аударған отбасыларға кезінде заңғар ауылынан алты жүз он тоғыз гектар жер берілген оның жартысы суармалы егістік содан қазір қалғаны сексен сегіз гектар ғана осы ауылдың он процентінде ғана егістік жер бар он адамда бір жүз тоқсан үйден он адамда ғана егістік жері бар қалғандарына жер жоқ барлығы дихан өзбекстаннан көшіп келген диқаншылық жақсы біледі осыларға жер берілсе жергілікті билік заңғарлықтарға тиесілі жердің не себепті талан тараж болғанын дөп басып айта алмады бірақ енді үлестен қалдырмаймыз деп отыр қақпақ ауылды округінен бүгінгі таңда бір мың бір жүз гектар жер қайтару жоспарлануда бұл жұмыстар жыл соңына дейін аяқталады осы жерлер қайтарылғаннан кейін халыққа ортақ пайдалануға беріледі кейінгі жылдары ауылда қаңырап бос тұрған үйлер көбейді дені күнкөріс үшін ірі мегаполистерге жұмыс іздеп кетіп жатыр түркістан облысынан ғани қалмаханов нұрлан нұрбек қазақстан ұлттық телеарнасы